Павлодарда мемлекеттік бағдарламамен салынған көпқабатты үйдің тұрғындары құрылыс сапасына наразы. Небәрі 2 жыл бұрын қолданысқа берілген нысанның қабырғасына сызат түсіп шатырынан су кеткен. Әсіресе соңғы қабаттағы пәтер иелері зардап шекті. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Мүмкіндігі шектеулі Сәуле Нуриманова пәтер кезегінде 15 жыл тұрған. 2 жыл бұрын баспаналы болып төбесі көкке жете қуаныпты. Алайда қуанышы көпке бармады. Есть неполадки, конечно, сантехника не очень. Олқылықтар бар, әсіресе сантехника жағына шар. Пәтерге кірген кезде су жүйесі қирап қалды. Кегезер өзіміз жөндеп жүрдік. Жауапты мамандарға да хабарластық. Олар анда-санда келіп жөндеді. Бірақ сапасы көңіл көншітпейді. Вот у нас получается. Вот. Трону, вот. Вот сейчас вот это все дрон просто руками. Ал көп қабатты үй төбесінің жағдайы осы. Жаңбыр жауса болғаны 9-шы қабаттағы пәтерлерге су кірет. Әлеуметтік баспана иелері жалдамалы пәтерді жөндей алмайды. Сондықтан жауапты органдарға қарап отыр. Если все сверху промокает, то она может и развалиться, эта плита. Там дыра насквозь. Людмила Гетманская 9-шы қабатта тұрады. Балалар үйінің түлегі бірнеше жыл кезекте тұрып, көптен күткен үйге ие болған. Оның айтуынша, жоғары қабаттағы пәтерде тұрудың өзі қорқынышты. Чтобы нам полностью отремонтировали наш дом. 2 ай бұрын 9-шы қабаттағы пәтердің төбесі опырылып түсті. Ал көршімнің үйінде нәрестелер бар. Қуанышымызға орай ешкім зардап шекпеді. Жарық құралдарын орната алмаймыз, себебі су сорғалайды. Жағдай түзелсе дейміз, үйімізді жөнге келсе екен. Көп қабатты үйде 108 пәтер бар. Кезекте тұрғандар, көп балалы отбасылар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен ата-ана қамқорлығынан айырылғандар армандаған үйіне қол жеткізді. Тұрғындар бір жыл бұрын дабыл қаққан, жауапты мамандарға шағымданып хат жазған. Алайда мәселе толық шешілмей келеді. Біз мердігер ұйымға хат жаздық, ескерту жасадық. Қазіргі уақытта жөндеу жұмыстарына кірісіп жатыр. Бірінші кезекте нысанның шатырын жөндейміз. Себебі кірпіштер үгітіліп, пәтерлерге су ағып жатыр. Мердігер өз міндеттерін кепілдік мерзім аясында атқарады. Материал әзірленіп жатқанда тұрғындар жөндеу жұмыстарының басталғанын хабарлады. Алдымен үйдің сыртқы жағы, кейін пәтерлердің іші жөнделмек. Сонымен қатар қираған терезелер де ауыстырылады. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.